Ассаламу алейкум, ардақтағы неферде бірінші қарағанда телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртейік. Қарағандыда мектеп оқушысы өз бөлмесінде асылып қайтыс болды. Сорақысы сол қайғылы оқиға орын алған сәтте 13 жастағы баланың ата-анасы көрші бөлмеде болған. 63 адамның сарауы анықталғаннан кейін қаламызда су құбырлары жаппай залалсыздандырылатын болды. Тұрғындар қауіпті дертті жұқтырып алмасын деп, жергілікті мамандар 2 күн бойы ауыз суды ішіп, тамаққа қолдануға да тыйым салды. Аймағымызда кейбір екінші деңгейлі банктер халыққа несие бергенде тұтынушыларға жасаған қызмет үшін үстеме қаржыны қосып, заңсыз пайдаға кенелген. Қазақстан кәсіпкерлер қауымдастығы бұл келеңсіздіктерді анықтап, халықтың қаржысын сот арқылы қайтаруда. Қарағандыда мектеп оқушысы өз бөлмесінде асылып қайтыс болды. Сорақысы сол қайғылы оқиға орын алған сәтте 13 жастағы баланың ата-анасы көрші бөлмеде болған және суицидтің алдын ала алмаған. 7-ші сыныпта оқыған Анастасия Изотованың сабақтан бос уақытында спортпен шұғылданғанын айтады. Жарқын жүзді өмірге құштар Настяның өз-өзіне қол жұмсағанына оның жақындары мен достары әлі сенер емес. Жақындарын айту бойынша Анастасия Изотова өте ашық және мейірімді бала болған. Сабақты орташа оқыса да мәнерлеп сырғанаудан спорт шебері. Соңғы уақытта ол ғаламтор арқылы бейтаныс адаммен сөйлесіп жүрген екен. Қайғылы оқиға 3-ші ақпан күні болды. Сорақысы сол, өз-өзіне қол жұмсаған кезде ата-анасы көрші бөлмеде баласын ұйықтатқан көрінеді. Ал мектеп директоры Настяның қарапайым отбасынан шыққанын айтып отыр. Не было никаких конфликтных ситуаций. Настяның мұғалімдері мен оқушыларының арасында ешқандай кикілжім болған емес. Бұл жағдайға байланысты мен ештеңе айта алмаймын. Тек білетінім, мектепте ешқандай мәселе болған жоқ. Ал психолог мамандар күйзеліске түскен балалардың интернет желісін пайдалануын қадағалауды сұрайды. Өйткені ғаламтор желісін суицидке итермелейтін көптеген ақпараттар тарап жүр дейді. Сондықтан баланың мінезіндегі өзгерісті уақытылы байқап көңіл бөлген жөн. Единственное оружие, я считаю. Қазір ғаламтор желісін қауіпті ойындар жаулап алған. Жасөспірімдер болса, соған қызығып кіріп кетіп жатыр. Ата-аналарға айтарым, балаға көп көңіл бөліңіздер. Қарапайым мысалдар келтіруге болады. Баланың тәбеті жоғалуы мүмкін, түнде ұйқысы келмейді, тым сабырсыз күйде жүруі мүмкін. Осындай жағдайда уақытылы психологтарға жүгінуін сұраймын. Марқұмның қауіпті ойынға қатысқанын, қатыспағанын әлі құзырлы органдағылар растамай отыр. Қазіргі кезде тәртіп сақшылары да тиісті тексеріспен айналысуда. Дегенмен психологтар балалардың тәртібіне абай болу ескертеді. Өйткені қыршын кеткен Настяның интернет желісіндегі тіркелген топтардың көбі күйзелісті күйде болған екен. Айжарқын Сисен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал 63 адамнан сарауыру анықталғаннан кейін қаламызда су құбырлары жаппай залалсыздандырылатын болады. Тұрғындар қауіпті дертті жұқтырып алмасын деп, жергілікті мамандар 2 күн бойы ауыз суды ішіп, тамаққа қолдануға да тыйым салады. Өйткені бір тәулік бойы судың құрамында хлор мөлшері көбейеді екен. Осының арқасында мамандар құбырлардың тазартып шығатынына сенімді. Қазір Қарағандыдағы бірқатар ықшам аудандар мен Ақтас елді мекенінің халқына алдағы уақытта тіршілік нәрін қолданбау ескертіліп жатыр. Құбырлардың жаппай дезинфекциялануына қоғамдық денсаулықты қорғау басқармасы шұғыл тапсырмасы себеп болған екен. Жұмыстар ақпанның 8 мен 9 аралығында жүргізілмек. Еске сала кетсек, бір айдың ішінде ғана Қарағанды ауруханаларына А гепатиті немесе сарауыр жұқтырған 70 адам түскен. Оның жартысынан астамы мектеп оқушылары. Қарағанды су сумен жабдықтайтын кәсіпорынға қала бойынша су құбырларын дезинфекциялау жөнінде қаулы ұсынылды. Қазіргі таңда дайындалу іс-шаралары жүргізіліп жатыр. Бұл мекемемен ақпанның 8-9 күндері жұлдызында барлық қала бойынша қаланың су құбырларын дезинфекциялау іс-шаралары жүргізеді. Бұл барлық аурудың дикана А вирусы гепатитінен емес, барлық жұқпалы аурулардың алдын алу және алдымыздағы жылда күтілетін су тасқынына қарсы дайындық. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың 3 ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді.
Мене ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Аймағымыздағы кейбір екінші деңгейлі банктер халыққа несие бергенде тұтынушыларға жасаған қызмет үшін үстеме қаржыны қосып, заңсыз пайдаға кенелген. Қазақстан кәсіпкерлер қауымдастығы бұл келеңсіздіктерді анықтап, халықтың қаржысын сот арқылы қайтаруда. Қауымдастыққа 90 айынан бері 250-дей арыз келіп түскен, оның ішінде 27 шағымданушының комиссия үшін заңсыз алынған қаржысы қайтарылды. Банктердің тұтынушыларға қызмет көрсету үлгісінде басында 47 комиссия түрі болған. 2016 жылы ұлттық банктің қаулысымен ол комиссияның түрлері 11-ге дейін қысқартылды. Кәсіпкерлер қауымдастығы осы комиссия түрлерін есептеп қателіктерді анықтады. Онда екінші деңгейлі банктер ұлттық банкке есеп береді. Сол есеп беру қызмет үшін банктер несие алған адамдардан комиссия ұстап келген. Бұл сома орташа есеппен алғанда несие қаржысының 10% құрайды. Ал осына ұсталған үстеме қаражаттың тұтынушыға ешқандай қатысы жоқ болып шыққан. Қазір бізде уже 250 шағым түсті бізге біздің азаматтардан. Оның арасында кетті біз жаңа айтып өткендей 20-дан астам уже соттан жеңіп алдық, талап арыз беріп, 30 талап арыз дайындап қойдық уже. Тұтынушылардың айтуынша, екінші деңгейлі банктер несие беруді жарнамалағанда аз пайызды көрсетеді де, ал нақты комиссияны есептегенде үстеме пайыз қосылып шыққан өздері де білмей қалады екен. Қоңыржай Әмірханова бірнеше банктен несие алған. Біз заңгер емеспіз, білмейміз. Әйтеуір қажет болған соң несие бергеніне қуанамыз. Артынан өкініп жататын жағдайлар аз емес дейді. Осы кредиттардың проценті көп болды, 24%-пен де алдық. 36 болды ғой ең басында. 36-мен де алдық, онда жаптық. Бірақ енді кейде көтере алмай қалады ғой, кейінгі жастарға обал мысалы. Жетпей жүргенде кредит алады да төлей алмай қалады, оны жастар соның кейін артынан қуалап, ол жастардың миын қатар бала шағасына сұрай ма, кредитін төлей ме. Вокзалда бір келіншек кездесе, сол осылай дейді, сосын айтып, қой білейікші, барып не жағдай екен деп, соны білуге келеміз, рахмет. Еліміздегі несие алған мыңдаған адам арызданып, бүгінде олардың 60% қаржы орталықтарынан кезінде қате рәсімделген үстемақыны қайтарып алған. Ол үшін шағымданушылар қаржы мекемелерімен арадағы келісім шарты мен төлем кестесін және өзінің жеке бас құжаттарын кәсіпкерлер қауымдастығына алып бару керек. Егер де банк құжаттары ол адамдардың өздерінде болмаса, сол несие алған қаржы мекемелеріне арыз жазып, қажетті деректердің көшірмесін алуға болады. Сондай-ақ банк тұтынушылары несиесі жабылғаннан бастап 3 жылға дейін сотқа шағымдана алады. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кеше Жамбыл көшесінде орналасқан ғимараттардың бірінде ірі өрт орын алды. Абырой болғанда зардап шеккен ешкім жоқ. Күннің екінші жартысында түрлі дизайн өнімдері мен сыртқы жарнама дайындаумен айналысатын кәсіпорын ішінде от тұтанған. Өрт сөндірушілер келген уақытта ғимараттың ішіндегі қызыл жалын шатырға көтеріліп үлгерген болатын. Отқа оранған нысанның 50 шаршы метр аумағы зардап шегіп, төтеншеліктер өртке екінші деңгейлі деген баға берді. Тілсіз жауды ауыздықтауға 6 арнайы техника мен 24 маман жұмылдырылды. Лак бояу материалдарының және дайын өнімдердің сонымен қатар ағаш жабындының жануы болды. Өрттің себебі қазір өрт сынау зертханасының мамандарымен анықталуды. Ал Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті өз күштерімен түсірген фильмін көпшілік көрерменге ұсынды. «Горький сахар» деген атпен жарыққа шыққан туындыда 1998 жылы қаламызда орын алған қанды оқиға суреттеледі. Сол жылы Молықов көшесіндегі қант комбинатына қылмыскерлер қарақшылық шабуыл жасап, оларды құрықтау барысында екі тәртіп сақшысы қаза табады. Бұл фильм ерлікпен қаза тапқан марқұмдардың рухына арналған және жас ұрпақты отан сүйгіштікке тәрбиелеуде маңызы зор. Ер есімі ел есінде деп бекер айтылмаған. Бүгінгі халық назарына ұсынылған фильм 1998 жылдың қараша айында қаза тапқан Руслан Мажитов пен Нұрлан Байгаскинге арналған. Қант қоймасын тонаған қылмыскерлерді құрықтау барысында оқ құшқан қос тәртіп сақшысына арналған киноның атауы «Горький сахар». Айтып өтер болсақ, фильмді ішкі істер басқармасы өз күштерімен түсірген. Түсірілім жұмыстары көктем айларынан басталған көрінеді. Сонымен қатар туындыдағы барлық кейіпкерлерді ішкі істер департаментінің қызметкерлері сомдап шыққан. Бұл жалпы ой негізі біздің ДВД бастығы генерал-майоры Жаппаров Мергенбай Баймендиевич сол кісінің тіреуімен, Ардақ Қабыкеншов тіреуімен сол кино түсірілген. Бұл бүкіл қаражат өзіміздің
Қарағанды облысының ДВД-нің қаражаты. Негізі жалпы кинон түсіргені бұл Қазақстанның жас балаларға, жас өспірімдерге түсірілген арнайы. Горький Сахар фильмін тамашалауға келгендердің қарасы қалың, тіпті келген қонақтар арасында көзіне жас алғандар да болды. Көрсетілімнен соң көрермендер кинодан алған әсерлермен бізбен бөлісті. Спасибо за этот фильм нашим. Фильм өте қатты ұнады. Тіпті көзіме жас алдым. Осы киноны жарыққа шығарған ішкі істер басқармасының қызметкерлеріне алғысым шексіз. Кино өте әсерлі түсірілген, өмірден алынған деп айтсақ болады. Маған қатты әсер қалдырды, аянышты. Мен киноны көргеннен кейін полициялардың өмірлері қандай екенін түсіндім. Жалпы фильм жастарға үлгі болып, олардың бойындағы патриоттық сезімдерін арттыру мақсатында түсірілген. Сонымен қатар кино арқылы ішкі істер басқармасының қызметкерлері қызметте қаза тапқан әрбір батыр ешқашан ұмыт қалмайтындығын жеткізді. Айдар Дәуренұлы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Гаухар балабақшасының алаңында жылдағы дәстүр бойынша қардан жасалған мүсіндер бой көтерді. Қысқы жарысқа 13 топтың бүлдіршіндер мен ата-аналары қатысқан. Ең үздік деп танылған топтар ертен анықталады және оларға дипломдар мен сыйлықтар табысталмақ. Гаухар балабақшасының қызметкерлері ең үздік қысқы алаң конкурсын биыл да ұйымдастырды. Дәстүрге айналып үлгерген жарысқа ата-аналар да қуана қатысады. Немересін алып келген Гүлнара Накина тәрбиешілерге өз алғысын білдірді. Себебі мұндай сайыс баланың қиялын дамытуға және балабақша мен ата-аналар арасындағы ынтымақтастықты арттыруға септігін тигізеді деген ойда. Менің немерем осы балабақшаға келгеніне қуаныштымын. Тәрбиешілер өте жақсы. Осындай түрлі жарыстар ұйымдастырып, баланың қиялын дамытуға көмектеседі. Іс-шараны өткізудің мақсаты спортты насихаттау арқылы балалардың салауатты өмір салты мәдениетін қалыптастыру. Сондай-ақ әрдайым ата-аналармен тығыз байланыста және бірлесе жұмыс жасайтынымызды көрсеткіміз келеді, дейді Гаухар балабақшасының әдіскері Мейрамгүл Жаманкешқызы. Барлық ата-аналарға қатысқандар үшін, осы үлес қосқандар үшін әр тәрбиешілер өздерінің осы жылдың ортасында болатын 200 жиналыс ата-аналар жиналысына марапаттау қағаздарымен марапатталады. Біздің Гаухар балабақшасында осындай ата-аналармен тығыз байланысты әрқашан жұмыстар жүріп жатады. Күннің суығына қарамастан 13 топтың бүлдіршіндері мен ата-аналары бірігіп жасаған түрлі бейнелер көпшілікке қуаныш сыйлауда. Ал ең үздік деп танылғандар ертен диплом, алғыс хат және сыйлықтармен марапатталмақ. Айжарқын Сейсен, Сергей Высоковсов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінге арнамызға келіскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.